Бизнесті артыру үшін әкімшілік кедергіні жеңілдету. Осындай ұранмен солтүстік Қазақстан облыстық кәсіпкерлер палатасының кеңесі өтті. Кездесуде жер қатынастары мен салық заңнамасындағы бір қатар қиындықтар қарастырылды. Қазіргі таңда өңір кәсіпкерлерін қандай сұрақтар алаңдатады? Ол жөнінде әріптесім Риат Шони әңгімелейді. Отырыста қаралған алғашқы мәселе жер салығына қатысты болды. Жерді жалдау құқығын сатып алған кәсіпкерлер жер салығын төлеу қалтамызға салмақ салуда дейді. Қазіргі таңда 0,5 гектар участокты 10 жылға уақытша пайдалану құқығын сатып алу үшін мемлекетке 1 миллион 270 мың теңге төлеп, оған қоса жыл сайын 52 110 теңге көлеміндегі салықты өтеп отыру қажет. Бұл көптеген кәсіпкерлердің қалтасын қағып шығынға батыруда. Өзекті сұрақ Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасының селекторлық кеңесінің қарауына жолданды. Күн тәртібіндегі келесі сұрақ 2010 жылы қалалық мәслихаттың елді мекендерде орналаспаған ауыл шаруашылығынан өнеркәсіпке арналған жерлердің салығын 50%-ға өсіруіне қатысты болды. Бұл шешім солтүстік Қазақстан облыстық кәсіпкерлер палатасы өкілдерінің ойынша заңдастырылмаған, өйткені салық төлейтін участоктар дұрыс аймақтандырылмапты. Согласно пункту 1.287 налогового кодекса, Қазақстан Республикасының салық кодексінің 387-ші бабы бірінші тармағына сәйкес жергілікті билік өкілдері жер салығының ставкасын төмендетіп ұлғайта алады. Тек 50%-ан асыра алмайды. Бұл ретте қалалық мәслихат салық төлейтін участоктарды аймақтандыру актісін әділет органында заңдастырмай, жер салығының базалық ставкасын өзгерту туралы шешім қабылдады. Осы орайда кәсіпкерлер палатасы заңсыз құқықтық актіні шығарған органға оны өзгертуді ұсынады. Бұл ұсынысты қалалық мәслихат депутаттары қабылдап, жақын арада оң шешімін шығаратынын жеткізді. Бұл ұсыныспен мен әрине келісемін және жақын арада біз өз шешімімізді әділет органында заңдастырамыз. Күн тәртібінде қарастырылған барлық сұрақтар бірауыздан қолдау тауып, жуық арада қарастырылатын болып келісілді. Риат Шони, Владимир Баровков, муниципалдық телеарна.